Ал Павлодар облысында жол-көлік апатынан зардап шеккен 1,5 жасар сәби ауруханада қайтыс болды. Комаға түскен бала облыс орталығына 1 сағат бұрын ғана жеткізілген болатын. Жол апаты кеше кешқұрым Павлодар Ертіс автожолының 84-ші шақырымында Мүткенов ауылына жақын жерде болды. Кио Рио көлігінің жүргізушісі қарсы жолаққа шығып ВАЗ-21093 көлігімен соқтығысқан. Жол апаты салдарынан ВАЗ көлігінің жүргізушісі оқиға орнында мерт болған. Оның жұбайы жедел жәрдем көлігінде көз жұмды. Жеңіл жарақат алған бір бала ауруханаға жатқызылған жоқ. Облыстық балалар ауруханасының жансақтау бөліміне жатқызылған екі баланың біреуі қазір палатаға шығарылды. Ал 1,5 жасар сәби тікұшақпен облыс орталығына жеткізілгенімен дәрігерлер оның өмірін сақтап қала алмады. Ауыр соққыдан баланың бас сүйегі қатты зақымданған. По линии санавиации ребенок доставлен. Сәби санавиация желісімен жеткізілді. Алған жарақаттары өте ауыр болды. Бас сүйегі жарылып, миы зақымданған. Біз қолымыздан келген көмекті көрсетіп, басына томография, басқа да тексеру шараларын жүргіздік. Бірақ өмірін сақтап қалу мүмкін болмады. По данному факту начато досудебное расследование. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 4-ші бөлімі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Сараптамалар тағайындалды. Облыс полицейлері жолаушыларды жолда абай болуға шақырады, себебі ауа райы құбылмалы болып келеді.